Шошқа жігіт, қайдасың? Ой, мынау емес қой, мынау басқа жігіт қой. Қаш. Жоқ, түспеймін мен. Вообще түспеймін мен. Шынымен ба? Ұрмайсың ба мені? Түссем қазір? Түсем ал онда. Ай! Ай! Айттым ғой, сен қатты тұрасың деп, қатын. Қатынсың сен, түсіндің ба? Еркек емессің. Қайда қаштың, ешкінің лағы, қайда қаштың? Ей! Ей! Мен әлі саған тиіскен жоқпын, сен болсаң әлі құлап атсың. Қашпа деймін, әлі ұстап аламын. Ай, ай, ай. Фу, сасып жатыр ғой. Үстің жуынып жүрші. Ей, ақымақ. Сенің актерлық шеберлігің өте мықты екен, ей. Базар жоқ, басым дием. Қыздардың жүгірісін маған көрсетіп жібер, айналайын. Ей, молодец, сосын мотоцикліңді беремін саған. Мә, ала бер, шіріп жатқан, тат басып жатқан мотоцикліңді. Сосын демал осы жерде, ұстап, құшақтап жат өйстіп, түсіндің ба? Жұрттың гтасында адамдар осылай тұрса, ал бізде басқаша. Кел, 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 кел. Мынаған секіріңіздер. Диета басталды бізде, уже жаттығу. Күнде өйстіп секіріп тұрасыңдар. Сосын осыған мінгесін, енді мынаған секіресіңдер. Келіңдер, кел, кел, кел. Күнде өйстіп 10 рет қайталап тұрсаңдар, арықтап өте керемет шыбықтай боласыңдар. Ал мынаның үстіне мінсең, құс сияқты самғайсың. Лай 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 лай, озып кеттім. Лай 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 лай, сендерден де озып кеттім. Әне, сіздерге ескертіп жатырмыз. Жол ережесін сақтаңыздар, жарыспаңыздар, құтырмаңыздар дедік. Менің бұл жерде тым қатысым жоқ, мен кеттім. Братан, мені кіргіз, мен актермын, қара, былай тұра аламын мен. Кіре берейін ба? Метродан қалып барам, метродан қалып барам, метродан қалып барам. Кет менің алдымнан, қортық алдымнан, кет менің. О, қасқа, күші жоқ осы қортықтардың. Ей, ода не шаруаң бар шошқада? Мешок. Жынды екен мынау косой. Сәлем, достар! Бүгін біздер метроны көретін боламыз. Метро менің артымнан әдемі қылып өтіп кетеді, соны тамашалаймыз. Ақ оңбаған, мен видеоға түсіп тұрғанда сен бір көше әрі жүрмейсің ба, мешок? Мә саған керек болса. Хе, мына доңызды мен сындырып алайыншы. Қарашы менің артыма, ей, шошқа. Ей, толстый. Маған көзіңмен қарашы, мені ұнатшы. А, мені алдыңда бүйтіп артқа қарап тұрайыншы. Сөйтіп қарашы, жаным. Шошқа жігіт, қайдасың? Ой, мынау басқа екен ғой, қаш. Келші, менің артымнан қуалашы, Қыз Жібекпен Төлегендей болып, екеуміз тығылып жүрейікші бүйтіп. Қызым, маған 28 хот-дог, 76 пирожки бере салыңыз. Ә, мына негр қарап тұр ғой маған. Артымды көрсетейінші. Вау, не төменге қарап тұрсың? А, оңбаған. Анаған қараған үшін, мә саған. Мә саған. Алло, братан, өте керемет қыз көріп тұрмын мен. Үйінің қамын ойлайтын сияқты, продукт алып жатыр ма, білмеймін, сондай бір өте керемет фигурасы 90 60 90. Run. Сәлем, мына жерде жұмыс жасамайтын қалпақтарды көрсетемін сендерге. Ай! Run. Алло, қалпақтар, жұмыс жасаңдар. Наушникпен мен тыңдамай тұр мыналар деген сотка шығып алған кәдімгідей. Мен бұларға қазір көрсетейін. Так, қараңыздар. Аха. Так. Мына жерге, осы жерге. Мхм. Енді, так. Осы жерге біреу. Енді Оппа Gangnam Style. Жігіттер, жолдан қашамыз, менде жанармай жоқ, жігіттер. Мәссаған. Тоқта. Ал мен алдыммен жүрсем, сендер тіпті шашылып қалатын сияқтысыңдар ғой. Мә, өліп қалды мына екеуі. Қызық. Әлемдегі ең керемет секіруді қараңыздар. Уи! Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Али KZ. Бүгін біздерде деген GTA 5-тен өте керемет, қызықты бір видеолар болды деген ойдамын, достар. Сондықтан смело лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Төменде «Подписаться» деген қызыл кнопка бар, достар. Тіркелеміз және осындай тағы да видео түсір десеңіздер, онда сіздерге, әрине, түсіремін, достар. Сондықтан смело лайк, лайк, лайк және каналға тіркелеміз және төменде сілтемелерге тіркелуді ұмытпа, достар. Давайте, аман сау болғанша, кездескенше, достар.